Бүгін Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамп пен Солтүстік Кореяның көсемі Ким Чен Ын Вьетнам астанасы Ханойда кездесті. Ол жақта қазір ядролық қарусыздандыру жөнінде екінші саммит өтіп жатыр. Метрополь қонақ үйінде Ким мен Трамп қол алысып, өз мемлекеттері туының қасында суретке түскен. Содан кейін олар бетпе-бет әңгімелесіп, кешкі ас барысында кеңейтілген құрамда талқылауларды жалғастырды. Солтүстік Кореяның көсемі саммиттің сәтті өтетіндігіне сенім білдірді, ал АҚШ президенті Корея түбегін ядролық қарудан тазарту туралы талабынан бас тартпайтынын атап өтті. Келіссөздердің негізгі бөлігі ертеңге жоспарланып отыр.